14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Мынау ғажап әлемде ауа-райының табиғаттың үздіксіз құбылып тұруын тілейтін кәсіби иелері бар. Олар тігін цехының иелері. Жалпы ауа-райы ыстық болса да, суық болса да, қар жауса да, жел соқса да, бұл саладағылардың тапсырысы еселеп артатын көрінеді. Қалай десек те, тігін цехын ашу бүгінгі заманның ең табысты бизнесінің бірі. Біз дәл қазір сіздермен осы саланың бизнес жоспарын жасап көретін боламыз. Ассаламу алейкум көрермен, бұл Қазаққа керек жүз кәсіп, мен Қанат Рамазан, біз бастаймыз. Бірден былай бастайық. Тігін өнеркәсібінің әлем экономикасының алдындағы үлес салмағы жоғары. Бұл сала тіпті кейбір жеңіл өнеркәсіпті алдыңғы қатарға қоятын елдердің даму жолындағы айрықша бағыт. Біздің бағдарламаның бүгінгі кейіпкері әсем шағын ғана тігін цехының иесі. Тапсырысы көп, уақыты жоқ. Бүгінгінің тілімен айтқанда білімді бизнесвумен. Негізі өте құнды жұмыс, пайдасы да жоғары. Әрі жаңағы бізде шариғат жағынан да бар ғой, тігін нәрсесі сауапты іс деген. Өзім соны естігелі бері, бұдан мен негізінде мамандығымды алмастыруды ойластырған болатынмын, бірақ кейіндеп тапсырыстарды ала орындай отырып, пайдасын көре бастағаннан кейін бұл мен енді шындап айналысқанымызға міне 6 жылдан 7 жылға өтіп жатқан жайымыз бар. Ол бұл кәсіпті бастағанда қиындықты аз көрмеген, тіпті ара-тұра біраз уақытқа доғара тұруға да тура келген. Бірақ жүрегіңмен ұнататын кәсіптің жыл айналып қайта келетіні бар емес пе? Ал бүгін сіздердің алдарыңызға осы әсем арудың кәсіпкерлік тәжірибесін шайып саламыз. Көмегі болар. Біз қалыңдықтарға арналған ұзату көліктері мен той көліктерін тігеміз. Бұл көліктерді бірден осындай қиын көліктерді, қиын құрайдағы көліктерді тігіп бастаған жоқпыз. Бастапқысында ұсақ түйек тапсырыстар бола бастады. Ол тапсырыстарды бірде қорытып тастадық, бірде клиенттің тұтынушының алдында кішкене жартылай шала жұмыстар өткізіп жүрген кезіміз болды, тәжірибенің жетпегендігінен. Одан кейін оқу курстарын өте бастадық, үйреніп тәжірибені алмасып отырып, ары қаратай сразу жұмысты да бірге ілестіріп отырмасақ болмады. Негізгі мамандығым өзі модельер конструктор, киім тігін мен конструкциялау, модельдеу жайын оқығанмын. Бұған жоспарым да сол еді, оқып біткеннен кейін осыны бастау. Бірақ бастауға көп қаражат керек, оборудование сатып алу керек. Одан кейін кадр бар, жұмысшылар мәселесі бар. Оның бәрі енді бірден шешіле қойылған жоқ. Бастапқысында өзім тігіп бастадым заказдарды, өзім қабылдадым, түнде күнде отырдық, мысалы клиенттермен сөйлесіп өзімде. Қысқасы, бұл кәсіпті дөңгелетіп әкетем десеңіз, жалпы мағлұмат аздық етеді. Осы саланың асханасында біраз тер төгуіңіз керек. Айтпағымыз, 10 саусағыңызға оқыстан ине қадап алмай бұл кәсіптің машақатын түсіну қиын. Бастан өткізу керек. Содан кейін барып, жарнамасы жақсы ателье ашуды ойлану керек. Басында мен жарнама қолданған жоқпын. Сарафанна радио деді ғой, бірінен бірі біліп келіп жатырды да. Кейінде пайдасы так орташа болды. Одан кейін Instagram арқылы, одан кейін сайт жасадық, YouTube каналдарын жүргізіп жатырмыз. Сонда Instagram-нан көбінде келеді. Сұраныстарда, табыстарда көзі қазір менің астанымда келіп жатқан пайдам Инстаграмнан. Әлеуметтік желіні жарнамаға пайдалана білмейтіндерден 21-ші ғасырда кәсіпкер шықпайтыны аксиома. Сондықтан қандай да бір кәсіпті ашпас бұрын жарнама жағында орайластырып ойлап қойған дұрыс. Сосын егер сіз тігін ательесін ашқыңыз келсе, құрылғылар туралы да білуіңіз керек. Қазіргі егер тігін өндірісімен айналысам деген кісіге, егер ателье болатын болса, бұл кәсіп, өнеркәсіп емес, тігін ательесі болатын болса, екі машинка алса болады. Өнеркәсіпке арналған темір үлкен промышленный машинкалар. Олардың бағалары 100 бен 150-дің ортасында болады. Универсальный машина деп айтады. Одан кейін Аверлок деген машинкасы бар. Қазіргі ең бастапқы нағыз керекті осы екі машинкасын алса, примерно сонда бір 300-400 мың айналасында осындай кәсіпті ашып бастапқыға болады. Сонымен шағын тігін цехпен кәсіп бастасаңыз, интернет жарнамаңызға кем дегенде 30 мың теңге жұмсайсыз. Екі тігін машинасына да 300 мың теңгеңізді санай беріңіз. Ал осы құрылғыларды қайдан алуға болатынын кәсіпкердің өз айтсын. Бұл өнеркәсіп промышленный машинка деп, темір машинка деп айтып жатқанымыз, оған пальтоны да тіксең болады, жұқа матаны да тіксең болады, сіз онымен қалаған тапсырыстарды тіге беруге болады. Ал қазір бұрынғы құрақ көрпе тігіп, апалар тігіп жатқан машинка деген ол мүлдем келмейді.
Одан кейін елдер адасып алып қоятын нәрсе, жаңа қазіргі магазиндер сатып атқан ақ машинкалар, кішкентай бытовой машинка деп айтады. Оларды алуды мүлдем керек емес. Ол ательеге де жарамайды. Тігін машинкалары түгел Қытайдан келеді, Қытай шығарады. Немістердің производствосы деген нелері бар, бірақ бәрібір Қытай. Қытай бұл машинкаларды тігін сататын машинка сататын магазиндер бар осында. Атакен жақта да бар. Басқа адрестерде бар, интернеттен терсе шығады. Немесе ең жоқ болмаса да, Ойлекстан қазір бір-екі айда қолданған машиналар бар. Бұл кәсіптің міндетті шығындары да көп емес. Миың ашып, калькулятор шертіп көп отырмайсың дегеніміз ғой. Менде қазір бар машинканың саны 5-6 машинка бар, барлығын қосқанда. Солардың барлығының жағатын электр қуаты үтіктен қосқанда бір теңгемен шаққанда 7-8 мың теңгеге ғана айналады. Менің қазіргі осы сәттегі шығыным. Одан кейін екінші шығын бізде маркетинг, интернетке салу шығыны. Оған шамамен 20 мың көлемінде интернетке кетіп жатыр. Реклама, жарнама беру каналдарына. Ателье ашу үшін бір жерде аренда бастапқыда сразу сатып аласа, кейбіреулер бастап ашып жатады, осы арқылы жүріп кетеді. Ол керек емес, бастапқыда аренда алу керек. Міндетті түрде одан кейін кіші квадратурада, кіші нәрседен бастаған дұрыс болады. Өз-өзін окупаймыз тезірек болады. Аренда бағасы примерно бізде Алматыда районға байланысты. Біздің мысалы средний мен орташа есеппен алған кезде 50-60-70 көлеміндегі 30-20 квадратура алсаңыз бастапқы жұмысқа бастағанға жеткілікті. Міне, осы айтылғандардың бәрін есте ұстаңыз, әр қадамыңызды есептеп басыңыз, сонда сізде тұтынушы базасы қалыптасады. Клиент базасын жинауға болады. Бұл жерде менде, мысалы, бастапқы кезде үйленетін қыздар келіп бастаған кезде, ол одан кейін той бөлегі, одан кейін баласы бар, баласымен келеді, одан кейін кеу, мен, семейні, пара деп жаңа қостартып жатады. 5 жыл таныс тұтынушым бар менің. 6 жыл болған танысым қазір, мысалы, құрбы сияқты жарласамыз, мысалы. Басында маған клиент болып келген, мысалы. Күнделікті келеді, тігін тігіп отырады. Уже біздің жаңа бір күнде негізінде бір көлік тігу, бір 2 сағаттың ішінде мүмкін нәрселер. Оны біліп алған клиенттерім келеді, мысалы, 2 сағат қасында әңгіме айтып отырады, тіккізіп алып кетеді. Кейбір клиентім бар, даже тойдың алдында келген. Той кешке жақын болады, біз түсте бастап тігіп бастадық. Қыз кетті, киіп алып кетті көлікті. Ол да риза, мен де риза. Әсем 3-4 адамның басын біріктіріп кәсіп жүргізіп отыр. Көкірегі, арқасы жабық ақылды қыздарға арналған қол жетімді көйлектер сатады. Асқан ыждахатпен тігеді, қымбат тастар жабыстырады, жағасымен жеңіне дейін оқалап, қазақ қызығатын дүние жасайды. Қысқасы, ұзатылатын қыздардың құлағына алтын сырға. Бір интернеттен көріп, мен қазақша көйлекті 800 мыңға тікті деген естіген кезде, мен ойладым, 800 мыңға тігіп тіктіртетін, тапсырыс беретін, значит, бір клиент болса, мен получается 800 мың табу арқылы мен бір айлық енді бірақ көлік тігуіме де болады. Сол нәрсе мен алдыма бір не тұрды да, сол көлікті қарасам, особо қиын несі жоқ, жұмысы жоқ. Ол жұмысты қайталасам, мен өзім істей аламын. Істеп көрдім. Мен 800 емес, бірақ 400 жаттым мысалы. Жалға алу 50 мың. Тігін машинасы 300 мың. Міндетті шығын 40 мың. Қызметкер жалақысы орта есеппен 30%. Қысқасы, 500 мың теңгеңіз болса, тебен инелеріңізді сайлай берсеңіз болады. Жерде мінез өте маңызды. Табандылық пен шыдамдылық керекті. Табандылық кейім тігуге керек, шыдамдылық жаңағы тұтынушы мен клиентпен сөйлесу барысында керек. Онымен сөйлесіп отырған кезде кейбір клиенттер болады. Тіпті ана миллиметр несіне дейін, тігісіне дейін, тасына дейін, ананы қарап, мынаны өзгертіп, ол болмай тұр, давай деп, мынаны басқаша өзгертейік дейді, екінші процесс кетеді, оны ұнамай қалды қайтадан, ойланып қап, маған әдемі көрінетін сияқты болып қалды, қайтадан бұрын қалпына тігейікші дейді. Оны солай тігіп беру керек болады, себебі клиент риза болып кету керек. Мың түрлі пенде бар. Мазасыз тұтынушыға бас изеп тұра беретін баспақшылдық та, ар биігінен аттай салатын ақымақтау адамға көрсетер қайсарлық та керек қысқасы. Бұл сала тұнып тұрған психология. Қазір менде мысалы 5 адам жұмыс істейтін болса, мен бір 50 адамға жеткізгім келеді. Тігін производствосына айналдырғым келеді. Неге біз қазір пока біз сырттан алып келіп жатырмыз көйлектерді? Қазір бізге Украина тігіп жатыр, қазір қосылды. Бұрын Қытай мен Қырғызстан ғана болып еді, қазір енді Украина тігіп беріп жіберіп жатыр бізге көйлектерін. Соның бәрін сырып қойып қазақтың көйлегін өзіміз тігуіміз керек, өзіміз киюіміз керек, өзімізді жарнамалауымыз керек. Қазақтың қыздарының қолынан келмейтін нәрсе шық, негізінде ниет болса, қай кәсіп болсын болмасын бастап кетсе, ең бастысы бастап кету. Бастап кеткеннен кейін қиындығына шыдап береді, оған біздің қазақ қыздары, оған
қолдарынан келедіні шүбәсіз сенем. Қыздар қазір өте ақылды. Бұны мамандықты бастап жатырса, біз қуана қолдаймыз, көмектесе аламыз, көрсете аламыз. Қыздардың қазіргі ниеті жаман емес. Бәрі бір өзің бизнесін ашқысы келеді. Оның ішінде не дегенде тігінге келіп жатса, ол біз қуана-қуана қарсы аламыз. Жүзігің алтын болғанша жүзің жарқын болсын деп ой түйетін қазақ қыздарының көбейгені қуантады. Адамгершілік болмай, әділдік орнамайтынын сіз де білесіз. Несі бар? Бұл талпынып көруге тұрарлық сала. Адамзат баласы саналы адам дәуіріне өткеннен бастап киім тігу өнері болған шығар. Әйтпесе дәл осы саланың түп төркінінің қай замандардан бастау алатынын тап басып, ешкім айта алмайды. Әлемдегі ең алып индустрия дәл қазір сән деп аталатын төрт әріптің төңірегінде тербеліп тұр. Бастап көріңіз, кім білет, мүмкін бұл кәсіпте сіздің де үлесіңіз бар шығар. Төрт көзіміз түгел, амандықта жүдесейік.